құрып қаржы керек. Қаржыны тез арада тауып, бізге тапсырудан керек. Ассаламу алейкум. Экран алдындағы барша өнерсүйер қауым, бүгінгі өздеріңіздің аяулы сүйікті ұлдарыңыз Ерғанат Мүтәлқанұлының Қасірет атты киносының әдемі бір рөліне шығып отырмын. Рөлдегі аты жөнім Серік болады. Әрине, осындай қазақ азаматтары көбейе берсін. Өздеріңізге жаңадан жарық әдемі киноларын, әдемі туындыларын, тұсаукесерлерін ұсынып отыр. Осындай қазақ азаматтары қолдап, қуаттау әрқашан сіздер мен біздердің борышы деп білеміз. Сіздердің әр шаңырақтарыңыздан шаттық, бастарыңыздан бақыт, араларыңыздан құт, сабаларыңыздан мәңгі сүт кетпесін деген тілек айтқымыз келеді. Әрине, Қасірет атты киноды көруге асығыңыздар. Мен Саламат Болатұлы. Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Мен әнші Бейсен Әуелханұлы, Ерғанат Мүтәлқанұлы бауырымыздың ең алғашқы түсірілген Қасірет атты тұсаукесер киносында Айсұлудың әкесі ролын ойнадым. Сіздердің көңілдеріңізден шығады деп ойлаймын. Осы орайда Ерғанат бауырымызға шығармашылық табыстар тілеймін. Солайда сіздердің де жанкүйер болуларыңызды шын жүректен тілеймін. Сәлем, құрметті өнерсүйер қауым. Мен өзім Тарбағатай аймағы Тол ауданынан боламын. Қазіргі күнде Алматыда білім алып жатырмын. Осы жолғы Ерғанат Мүтәлқанұлының Қасірет кинофильмінде Айсұлу атты басты рөлді сомдап отырмын. Осы киноны ұнатып, көрулеріңізді үміт етемін. Бірге көрейік! Құрметті көрермендер, сәлеметсіздер ме? Сіздер ме, мен Жайна Жігер Анақызы, Құжа Күнес ауданынан келіп отырмын. Осы жолғы Ерғанат Мүтәлқанұлының тұңғыш ретке түсіріп жатқан Қасірет атты фильмінің мөлдірдің ролын алып отырмын. Ұнатып көрулеріңізді үміт етемін. Рахмет сіздерге! Көрермендер, сәлеметсіздер ме? Мен Гүлназ Көбейқызы, Тарбағатай аймағы Тол ауданы Теміртау қалашығынан. Бұл ретке Ерғанат Мүтәлқанұлын шығарған Қасірет атты кинофильмде Айнұрдың ролын сомдадым. Сіздердің қалаларыңыздан шығады деп ойлаймын. Баршаңызды көруге шақырамын. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Мен Ерғанат Мүтәлқанұлы, Тарбағатай төртінші ауданынан. Осы жылғы түсірілген Қасірет атты кинофильмнің бас режиссері сценаристімін. Осы жылы түсірілген Қасірет атты кинофильм алда қаласа жаңа жылда өздеріңізбен жүздеседі.